атырау облысындағы эпидемиологиялық жағдай біртіндеп жақсарып келеді соңғы тәулікте өңірде он алты адам коронавирус оның басым бөлігі қаланың өзінен болса төрт адам теңіз кен анықталды сегіз адамда ауру тиісті симптомдармен өтіп жатыр қазір үй жағдайында жүз қырық бір ауруханада сексен жеті ал облыстық екінші ауруханада екі аудандағы инфекциялық стационарда жиырма бір және де теңіз кен орнындағы инфекциялықснада отыз екі науқас ем қабылдауда дерті асқынған он тұрғын жан бөлемінде жатыр біреуі өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған қайтыс болғандар жоқ ал елу бір адам құлан таза айығып шықты дертке тойтарыс беру мақсатында өңірде вакциналық қарқынды жүргізілуде бүгінге дейін екпенің бірінші компонентін екі жүз ал екінші компонентін екі адам қабылдаған болатын айта кетейік коронавирустың таралу деңгейі бойынша атырау облысы жасыл аймақта тұр